Айтмухамбетов Абай Ахмет Гали Улы, ғылым, профессор, физика-математика ғылымдарының докторы. 1943 жылы 5 желтоқсанда Қостанай облысы Мендіғара ауданын Баровой кентінде неге келген. Ибрай Алтынсарин атындағы қазақ интернатын бітірген кейін Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің физика-математика факультетіне оқуға түсті. Университетті бітірген кейін туған қаласы Қостанайға оралып, педагогикалық институтын физика-математика факультетінде оқытушы болып еңбек жолын бастады. Кандидаттық диссертациясын қорғаған кейін Қостанай педагогикалық институтында жұмысын жалғастырады. Алайда енді доцент, кейін физика-математика факультетінің деканы ретінде жұмыс істейді. 1987 жылы жоғары білім тарихында алғашқы рет Қызылорда педагогикалық институты ұжымының ашық жиналысында ректор болып сайланады. Осы жоғары оқу орында бірнеше жыл жұмыс істейді. 1991 жылы Абай Ахмет Ғалиұлы Көкшетау мемлекеттік педагогикалық институтының ректоры болып тағайындалады. Кейін Көкшетаудың бірқатар жоғары оқу орындарын біргеу нәтижесінде Абай Ахмет Ғалиұлы Шухан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетті басқарады. 1998 жылы докторлық диссертациясын сәтті қорғайды. 2001 жылы профессор атағын алады. Қазақстан Республикасы жоғары мектебінің халықаралық ғылым академиясының толық мүшесі болып сайланады. Қазақ Кеңес Социалистік Республикасының ағарту ісінің үздігі төс белгісімен Қазақстан Республикасы білім және ғылымның құрметті қызметкері белгісімен Қазақстан Республикасы білім беру жүйесіндегі еңбегі үшін Ибрай Алтынсарин атындағы медальмен, құрмет орденмен марапатталған. Ахмет Байтурсынұлы атындағы Қостанай өңірлік университетіндегі инженерлік-техникалық институтқа Абай Ахмет Ғалиұлы Айтмұхамбетовтың есімі берілген.